Сәлем, кішкентай достар! Бүгін Софико үлкен және кішкентай сөздерін үйренеді. Софико, сен дайынсың ба? Иә, бастайық. Мен дайынмын. Софико, бұл доп үлкен, үлкен. Ал мынау доп кішкентай, кішкентай. Піл үлкен, ал тышқан кішкентай. Қарбыз үлкен, ал құлпынай кішкентай. Үлкен, кішкентай. Енді өзің айтшы, Софико. Қайсы үлкен, ағаш па, әлде гүл ме? Ағаш үлкен. Дұрыс, Софико. Ал қайсы кішкентай? Аю ма, әлде қоян ба? Ойланып көрші. Қоян кішкентай. Дұрыс, Софико, жарайсың. Келесі кездескенше, кішкентай достар. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар.